Ya Marokko'da жер сілкінісінен қаза тапқандар саны 2860-тан асып кетті. Тағы 2,5 мыңдай жараланған. Ал жоғалып кеткендер қанша екені әлі белгісіз. Бұл елде қуаты 6,8 балдық зілзала жұма күні болды. Одан Атлас тауларының бөктерінде орналасқан елмекендер мен тарихи шаһар Маракеш ең көп зардап шекті. Кейбір ауылдар түгелдей жермен жексен болған. Марокко 4 мемлекеттен Испания, Катар, Британия және Араб әмірліктерінен ғана көмек қабылдаған. Жергілікті үкімет мұндай шешімнің себебін шетелден жететін жәрдемді үйлестіруге толық дайын еместігін байланыстырады.